Көкшіза Қайдарбаева әпуажаның менің елім байқауының қатысушысымын. Желтоқсан құрбандары күнінде Қайрат Рысқұлбеков, Сабира Мұхамеджанова, Ләззат Асанова және тағы да басқа аға апаларымыз 1986 жылы еліміздің тәуелсіздігі үшін желтоқсан көтерілісіне шығып қаза тапты. Сұраққа жауап бергеніңе рахмет, саған сыйлық. Ұлттық валюта күні қашан? Ұлттық валюта күні 1993 жылғы 15 қараша. Сұраққа жауап бергеніңе рахмет, саған сыйлық. Отан туралы өлең білесің бе? Я. Отан сенің атаның, отан досың бауырың, отан өлкең астанаң, отан туған ауылың, отан тарих, отан тіл, жасаған ерің ер халқың, отан өлең, отан жыр, көтерген көкке ел дамбар. Отан осы достарым, көңілге оны тие біл, отан деп өз жас қауым, онар да тие біл. Жарайсың. Үш елдің басын қосқан үш немізді атан Төлет би, Қазбек би, Айтеке би. Сұраққа жауап бергеніңе рахмет, сұрақты. Туған ел, туған жер туралы мақал-мәтелдерді айтыңыз. Туған елде ел болмас, туған жерде жер болмас. Қадірсе елдің көпке, гүлдессе жердің. Отан отбасынан басталады. Сұрағыңа жауабыңа рахмет, саған шүкір. Еліміз қашан тәуелсіздігін алды? 1991 жылы 16 желтоқсанда алды.